Бақа мен кірпі ертексі. Арнаға тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар. Бір күні көлшік маңындағы көгалда бақа мен кірпі бір-бірінің түрін көріп қайран қалысыпты. Көзі бадырайып, жүрегі лүпілдеген бақа бұлай депті: "Тұла бойың түгел тікенек, не деген тұрпайсың?" депті кірпіге. Бақаға батпай бұйығып тұрған кірпі бұлай депті: "Өзгелердің көзінше тұла бойың тыртиып жалаңаш жүрген сенің түрің не деп келісіп тұр екен? Түріңді көргенде денемнің түршіккенін көрсең ғой" деп тікенектерін тікірейтіп, тұмсығын тыжырайтып күліп жіберіпті. Екі аяғымен жер тіреп, еңсесін көтеріп, көлбақа іштей сескенсе де есесін жібергісі келмей: "Осы көк майсаға бір аунамай, өмір бойы тікенек арқалаған тіршілігін құрсын" депті көмейі бүлкілдеп. "Бот-борбайыңды шөпке жырғызып, жалаңаш жүрген сенің тіршілігін құрсын" депті кірпі тікенек арқасын шөгірге үйкеп қойып. Бақа сол тікенек өзіне қадалғандай қаймығып, бұлай деп бақылдай жөнеліпті: "Жан сая деп білгенім жалғыз ғана көл менің, жап-жалаңаш жүргенім жай мәнісі сол менің. Жалынайын кімге мен, жан қысылса әрдайым, суға дереу сүңгуге жалаңашпын дап-дайын." Бақа жайын түсінген кірпіде қыртысы жазылып тіл қатыпты: "Бар шыныңды бүкпеген, мен де сенің өзіңдей, біреу көрсе бүктелем, өлі тірім сезілмей, домаланған тікенге көзі барлар жолар ма? Көне қоймас екемге мен бір жатқан шоңайна, жыланды да жабысып, жылжытпаудың ебосы, қамшыласа алысып, қан болады денесі." Содан екеуі бірін-бірі ұнатпай қалыпты. Кірпі болса жылан ұстағандай жиырыла қалыпты, ал бақа болса шоп етіп суға сүңги жөнеліпті. Соңы. Ертегі ұнаса, достарыңмен бірге бөлісіңдер. Арнаға тіркеліп, лайк басып қолдап отыруды ұмытпаңыздар.